Мемлекетіміздің тәуелсіздігі мен мемлекеттік рәміздері егіз ұғым. Талдықорғанда ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында «Менің туым, менің отаным» атты патриоттық акция өтті. Сондай-ақ жастар сыбайлас жемқорлыққа қарсы деген ұранмен көрме байқау ұйымдастырылды. Тілшіміз Қуаныш хан атылып мерекелік шараға куә болды. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы. Түрлі додаларда топ жарып, әнұранды асқақтатып, көк байрағымызды желбіретіп жүрген жетісулық жастар патриоттық акцияға жиналды. Мерекелік шарадан спортшы да, әнші де, саясаткер де қалыс қалмады. Қатарларында ел егемендігімен тетелес өсіп келе жатқан жастар да бар. Алдыңғы шепте жүріп, өзіміздің қатарластарымызға үлгі болуға тырысып, артқы буынға, іні қарындастарымызға тәуелсіздік құрдасы ретінде елімізбен бірге дами келе, дамығанның жетістігінен бізге жастарға қарап кішкене бой сүреді ғой. Патриоттық акцияға қала тұрғындары да өз үлестерін қосты. Терезелер мен балкондарына көк туымызды іліп, мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсетті. Ал көрме павильонында қала жастары өздерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз деген көзқарастарын білдіруге тырысты. Қиялына ерік берген олар бұл індеттің қасіретін суретпен де, мүсінмен де, ән бимен де жеткізді. Как только в голове человека зарождается адамның санасында сыни көзқарас қалыптасқанда, ол белгілі бір әрекетке қадам басады. Біздің мақсатымыз жастарға кез келген мемлекет шығынына сыни қарауды үйрету. Сонда ғана олар қазынаға қалта салу деген ойдан арылады. Байқаудың 8 аталым бойынша жеңімпаздар анықталып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.